Ассаламу алейкум, Жасар аға, қалыңыз қалай? Шүкір Аллаға. Рахмет. Қалай, бәрі жақсы ма? Жаман емес қазір. Құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Сонымен құрметті отандастар, қазақ халқы, баршаңызға сәлем. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Сонымен біз қазір бірнеше секундтан кейін Қазақстанның танымал саясаткері Жасарал ағамен, Жасарал Шалинмен бірге тікелей сұхбат эфирде боламыз. Сонымен құрметті отандастар, ағайындар, менде 16 сұрақ бар. Сол сұрақты қоятын боламын, олар негізінде өте көп. Ол бір. Екіншіден, мен ойымша осы сұхбаттың ортасында аудиториядан сұрақ қоюға болады. Мен ол сұрақтардың кейбірлерін оқитын боламын Жасарал ағаға. Сонымен Жасарал аға, менде сұрақтар дайын. Егер қарсы болмасаңыз, онда бастайық. Интернет онда мен ойымша. Қазір естіп, бірақ әлі де нашарлау. Помеха бар. Помеха. Мен онда сұрағымды бірнеше рет қайталайтын боламын, мүмкін естілетін болады. Жақсы ма? Қалай қыламыз? Аха, сонымен мен сұрақтарды бастайын. Сонымен Жасарал аға, менде сізге бірінші сұрағым бар. Сіздің ойыңызша елге пайда әкелген сіздің үш ең басты іс-әрекетіңіз, жетістігіңіз. Қайталап жіберсең, өйткені дұрыс естілмеді. Болды, иә, жақсы, мен қайталайтын боламын. Жасар аға, сонымен менде бірінші сұрақ сізге. Сіздің ойыңызша елге пайда келген сіздің үш ең басты іс-әрекетіңіз, жетістігіңіз. Менің бе, билікке ие сіз әкелген ең бірінші жетістігіңіз. Ең бірінші пайда жетістігіңіз деп, билікке ие келген. Мені ме? Иә, иә. Оны қалай дөрмейді? Әрекетіңіз дейді. Қайталап жүр десеңіз? Жоқ, енді билікке әзір келген жоқпын. Әкелген дейді. Жалпы, ол сұрақ жалпы билікте емес, жалпы халқа ма, осында қандай сізде бір пайда, басты үш жетістігіңіз айтуыңызға болады. Ондай сұрақтар көбінесе интервьюде қояды, жұмыс қалған кезде, бірақ мен ондай сұрақты сізге қойып жатырмын. Сіз жалпы үлкен кісісіз, қандай сондай бір нәтиже сіз айта аласыз? Өзіңіздің жұмысыңыздан, іс-әрекетіңізден. Жақсы, енді бұл сұраққа менің берер жауабым, менің сонау жас кезімден саясатқа араласа бастадым ғой. Сонда өзімнің алдыма қойған мақсатым ол енді кеңес заманында ғой. Сондықтан сол кезде біздер армандайтынбыз, Қазақстан тәуелсіздікке жетсе деп. Соған сәйкес әртүрлі әрекеттер жасап жүрдік. Мен енді диссиденттердің шаруаларын араластым сол кездегі. Әлгі тыйым салынған әдебиеттерді жасырынып жүріп оқитынбыз студент кезімнен. Солженицынды, Шаламовты, тағы басқалардың ол кездегі анау баспаханада емес жабайы шыққан кітаптар бар ғой. Соларды негізінен бізді бірге оқыған бір еврей жолдасымыз болды, Цильман деген, соның үйіне жиналатынбыз. Сонда оқып, сосын пікір алысып, сол кезден бастап, мына кеңес үкіметіне деген көзқарасымыз қалыптасып, соған наразылық қалыптасып, сөйтіп қалыптастық өзіміз. Одан кейін енді ең басты
Вағиға ол әрине 86 жыл. 86 жыл. Оған дейін мен жоғары оқу орында сабақ беріп жүрдім. Сонда өзімнің студенттеріме лекцияларымда осы саясатты айтатынмын. Түсіндіріп айтатынмын. Әсіресе отаршылдық жағдайына байланысты. Мынау қазақтың ашаршылығы жөнінде. Өйткені оларды іздеп жүріп өзім тауып алып, бұл жағынан да білім жинағанмын. Сонда менің жаңағы аудиторияда студенттерге осыны айтқанымды, бізде олардың құлақтары тыңшылары отырады студенттердің арасында. Солар айтып барады. Ректорге айтып да осылай Қуаныш Әлин басқан кім айтып жатыр деген сияқты. Мені шақырып сондай нелер болды. Содан 86 жыл келді. 86-да мен бастапқыда студенттермен бірге алаңда болдым. Одан кейін бірақ та әлгі аласапыран басталмай тұрып, мен өзім газеттің ол кезде редактормын. Сол кетіп қалғанмын. Одан кейін болды бүкіл әлгі күш қолдану тағы басқа әрекеттер. Сосын мен сол кезде мынау енді бұрынғы не ғой енді органдар, солардың назарын іліктім. Сол менен жауап алды. Сондай жағдайлар болды. Одан кейін мен біраз жыл сабақ бердім де, 14 жыл сабақ бердім. Сосын бір жола саясатқа ауыстым. Әзіресе мынау 91 жылы. 91 жылы осы Алматының ортасында аштық жариялап, мынау ол кездегі одақтық шартқа қол қою жөнінде әрекет жүріп атты ғой. Соның уақыты белгіленді тамыздың 21-іне. Соған қарсы шығып отыру Алматының ортасында 14 тамызда қол қойдырмау жөнінде федерация емес, конфедерация деген талаппенен отырдым. Мына ЦУМның жанында, алаңда. Киіз үйді қойып сонда. Ол 14-і, 19-ына ГКЧП болды. ТЖМК. Төтенше жағдайлар бойынша комитет қой. Сөйтіп, шын мәнінде осы процестен тәуелсіздікті алу жағдай басталды ғой. Сосын соның нәтижесінде мен барып парламентте сөз сөйледім. Парламентте сөйлеп жаңағы өзімнің талабымды айтып, сол кезде Назарбаев отырған, Асанбаев болды марқұм, парламенттің төрағасы. Сол менің сөзім 15 минут сөз болды. Екі күннен кейін Мәскеуде халық депутаттарының съезі, сонда Назарбаев сөйлеп, жаңағы менің айтқан федерация емес, конфедерация деген идеяны айтып, рас ұпай жинап алды. Осы бірақ та тап осы кезде Назарбаевтың, Горбачевтың ыңғайыменен жүргені белгілі. Тіпті кейде алдына түсіп алып шапқылап, одақ сақтау жөнінде, одақ сақтауымыз керек. Біздер керісінше бұл одақ егер сақталатын болса осы қалпында, онда біз бұрынғы отаршылық жағдайдан құтылмаймыз деген сондай неме жүрдік. Енді бұның барлығын айта берсе ол ұзақ әңгіме әрине. Өте көп. Одан бергі уақытта сосын мен парламентте депутат болдым, сол парламентте жүріп біраз мәселелер көтердік. Осы жағынан 90 мәселесі, тіл мәселесі тағы басқа. Одан соң мен азат қозғалысын басқардым. Азат қозғалысы ол кезде өте беделді халықтың алдында үлкен шаруалар жасап жүрген қозғалыс болатын. Жалғасып жатыр бұлар. Одан соң енді жағдай қалай болғаны белгілі ғой. Назарбаев саясатқа келді. Міне сол Назарбаев саясатқа басшылыққа келген соң Қазақстанға. Сол кезден бастап мен оны сынай бастадым. Өйткені көрініп тұрды. Енді
халық қуанып атты ғой, бөркін аспанға атып. Ой, қазақ келді, жақсы болды деп. Ашменде сол кезде Назарбаевтың сондай мінездері көрініп тұратын. Сонымен 91-ші жылы мақала жазып, көрсеттім Назарбаевтың Ашменде кім екен. Сонда ескерткенмін. Назарбаев әрі қарай осылай жалғастыратын болса, түбінде бұл Қазақстанды оңдырмайды деп. Ол 91-ші жылы. Міне содан бері жалғасып келе жатыр осы күрес. Оның барлығын айтса, ол енді тіпті ұзақ әңгіме болып кетеді. Осындай жолмен келе жатырған жағдайым бар. Мен енді өзім 6 жыл демократпын. Қалыптасқан сол содан ауытқымай келе жатырмын саясатта. Түсінікті. Аға, менде сізге келесі сұрақ бар. Осы, менің айтам. Менде сізге келесі сұрақ бар. Жасыралыға, сіз Назарбаев туралы айтып кетсеңіз, ол кісі қандай оқу бітірді, жұмыс тәжірибесі қандай, және қалай билікке келді, сол туралы айтып кетсеңіз. Назарбаевтың. Yeah, Назарбаев енді ол жөнде менің пікірім айқын, баяғыдан жазып келе жатырым, жаңа айтқан 92-ші жылы Азат газетінде менің 40 бет мақалам шыққан. Қазақстан үш құбыжық шеңгелінде деген. Назарбаевтың саясатына талдау. Сол кезде айтқанмын оның іс-әрекеттерін сараптап, көрсетіп, және ең аяғында мен Назарбаевқа сенбеймін, сондықтан оған ешқандай үміт артпаймын деген сөзім болған. 92-ші жыл. Сол жаңағы мақаламды оқыған азаматтар, өзімнің қасымда жүрген әріптестерім, солардың өзі айтқан. Жәкетім қатты кеткен жоқсың ба, Назарбаев табанда емес сияқты ғой деп. Жоқ, көресіңдер, уақыт көрсетіп сонда айтқан. Ақыр артынан бәрінде көз жетті ғой. Назарбаевтың енді не себептен маған ұнамағаны, ең алдымен оның жаңағы барлығы тәуелсіздік үшін Қазақстанның болсын, басқа республикалар болсын, барлығы да қалай бостандыққа шығамыз деп атқан кезде, оның керісінше соған қарсы жүргені. Өйткені Горбачев, Кремль оған уәде берді ғой. Егер одақ сақталатын болса, сен премьер-министр боласың деп. Міне сол өзінің мансабы үшін, қызмет үшін ол сатып кетті бәрін сол кезде. Сол дайын болды. Сол үшін одақ сақтап, Кремльге қызмет етуге ол сол кезде мен жазғанмын оны да. Міне Назарбаев қазір бүлдіріп жүр, Горбачевпен бірге одақ сақтаймын деп жүр деп. Ал одан кейін Колбин кеткесін белгілі ғой. Назарбаевты тағайындады Кремль. Қонаевты орнынан алған кезде, мысалға, мен өзім Қонаевты шақтадым. Өйткені ол Кремль тағайындаған кеңес заманының қайраткері болса да, ол өте адал адам еді, парасатты адам болады. Нағыз кәдімгі қазаққа жан ашитын шын адал басшы болды. А Назарбаевтың сол кездегі жаңағыдай әрекеттері көрсетіп отырды, ол Қонаевтай болмайтын. Ол бізге зиян келтіретін. Сонда Назарбаев қалай Димаш Дінмұхамед Қонаевты алмастырды билікте? Не істеу арқылы? Назарбаев Қонаевты сынағаны белгілі ғой. Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің пленумында Назарбаев шығып Қонаевтың көзінше оны сынады. Сөйтіп батыр болған ол. Ал оның құпиясы белгілі қалай болып шыққан. Назарбаев өз шынменде қорқады. Оған Горбачев рұқсат берді. Айтты сына деп. Ешқандай тартым ба, тайым ба деп. Сөйтіп Назарбаев шығып, сынап, шынменде Қонаев сатып кетті. Өйткені Қонаев оны өзі көтерді ғой, қолдады кезінде. Сөйтіп ұпай жинады Назарбаев. Ал егер мысалға Горбачевтан ұпай... Ау! Сол кезде Назарбаев не деп айтты Дінахмет Қонаев жайлы? Не деп сынады дейсің бе? Иә, не деп айтты? Қонаевты ма? Иә, жаңағы ең басты айтқаны ұзақ отырған болмайды билікте деп. Енді кеңес заманында басшылар ұзақ отыратын еді ғой, ол деген сол кездегі дәстүр ғой. Ұзақ отырған болмайды, адам бұзылып кетеді деп сонда айтқан болатын сөзінде. Сосын мына экономикада, тағы басқа салада қателіктер көп болып жатыр, анау мынау деген әңгімелер айтты. Сол әңгімесінің негізінде ол өзін жауап кетті.
кейін білеміз ғой, Назарбаевтың өзі мінеке 30 жыл отыр, 30 жыл отыр, баяғыда Қонаевты сынаған ұзақ отырды деп. Ал қазір кеңес заманы кеткен кезде, жаңа заманда, 21-ші ғасырда, Назарбаевтың өзі ешкімге билікті бермей, заңсыз басып алған билікті ұстап, айырылмай, 30 жыл отырды, қазірге дейін отыр. Қазір Назарбаев кетті деп есептелгенмен ешқайда кеткен жоқ, оны жұрттың бәрі біледі. Ол қазір анау қауіпсіздік кеңесінің төрағасы ретінде өзіне бүкіл өкілдікті алып алған, орнына қуыршақ тоқайыпты қойып басқарып отыр ғой. Міне Назарбаевтың шын ұсқыны сол кезден бойына сіңірген кеңес замандағы тоталитарлық, диктаторлық мінез құлықтан арылған жоқ. Бұл өзі Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы шапанын, президент шапанына ауысып кейденменен бұның болмысы өзгерген жоқ. Диктатор басшы. Сараға, сізден сұрақ. Иә. Yeah. Білуімше, нақтылайтын бір сұрақ. Білуімше, Назарбаев тек қана ПТУ-ді оқып бітірген. Назарбаевта жоғары оқу орны жоқ. Жоғары оқу білімі жоқ. Ол жағы дұрыс па? Иә, Жасаралға сұрайын дедім сізден. Назарбаев тек қана орта білімі ғана бар, жоғары оқу білімі жоқ. Сол осы ақпарат шын басшын емес па? Әрине, әрине. Бұны енді халық бекерге бітірушілік демейді ғой. Бұның бітірген оқуы... Айта беріңіз аға, айта беріңіз. Солай, солай, иә. Екінші телефонды өшіріп тастасаңыз жақсы болады екен. Иә, енді білім жағына келетін болсақ, Назарбаев сол кезде билікке келгенде мысалға біздер өзім гуманитарий ма ғой? Иә. Деңгейі сол күту деңгейінде болатын. Оның бітірген жоғары оқу орны ол ВПШ, высшая партийная школа. А ол қандай білім береді? Назарбаев шын мәнінде ол өзі өте бейімделгіш алаяқ адам. Алаяқ, оны жасырудың қажеті жоқ. Сол кездерде біз айтқанбыз, бұның үшін әркімге сол сеніміне кіріп, сосын сол арқылы өзіне жол ашқан, Қонаевқа жағынып, оған әке деп, оның әйелін шешем деп, өкіл балаңмын деп, сөйтіп сеніміне кіріп, артынан сатып кеткен бәрі көрініп тұр. Жалпы билікке келгенде Назарбаев осындай жолмен келді. Қулықпен, сұмдықпенен, әртүрлі алаяқтықпенен. Қашанда өзінің пайдасын ойлап, қашанда сол жолын ашу үшін керектесе адамдар сатып жіберіп сөйтіп келді. Ол жөнінде мен жаздым да, айттым да, менің YouTube-та сұхбаттарым бар. Назарбаев пен Қонаевтың екеуін салыстырып айтқан сұхбатым бар сонда. Келесі бір сұрақ бар. 86-шы жылғы қанды оқиға. Кім ғалым Ағелиев алған сұхбат. Сонда біраз әңгімені айттым. Енді оны қайталап жатырмын. Назарбаевтың өзінің шын мәнінде еш уақытта да біздің еліміздің, халқымыздың, ұлтымыздың жағдайын ойламағаны ол айқын нәрсе. Білімше сіздерде бір техникалық ақаулар бар. Қазір сұрақ бар. Ғани, сұрағымды қоя бер. Жақсы, аға, менде сұрақ. Мынау енді байланыс нашар болған әрине қиындық болып тұр, дегенмен жалғастыра берейін. Жақсы, менде сұрақ 86 жылғы қанды оқиға қалай және неліктен басталды? Және кім жастарымыздың қанын пайдасын көрді?
Өте жақсы сұрақ. 86 жылғы желтоқсанда мына қазіргі тарихта айтылып жүрген жалпы ресми биліктің басқа да мағлұмат көздерінің айтуынша Кремльдің қонаевты алып тастап соның басшы болуы деп айтты. Шеттен адам жіберген себеп болды деп. Ал шын мәнінде 86 жылдың басты себебі болуының ол Кремльдің 85 жылы Горбачев бірге келгесін апрель пленумынан кейін құрылған. Олар мына Қазақстанның сол кездегі жағдайды пайдаланып Қазақстанның батысы деген сөз ол Қазақстанның қоймасы деуге болады. Соны Ресейге қосып алу жоспары болды. Сол кезде Горбачев Қонаевтың алдына метах экономика аймақ құрайық. Оның орталығы Орынбор болсын. Құрамына үш облыс кірсін. Біреуі Орынбор облысы. Ол кезде Гурьев облысы. Үшіншісі Орал облысы. Қазақстаннан екі облыс. Солардың басын қосып біріктіріп ортақ экономика аудан құрайық деп. Мына мұнай газды игеру үшін Қазақстанның өзінің күші жетпей тұр деп жаңағыдай қойған. Бірақ бұны Қонаев бұған көнбеді. Өйткені ол түсінді оның ар жағында не бәле тұрған. Кезінде сол Орынбор облысы қосып алған жоқ па Қазақстаннан тартып алды. Орынбор біздің астанамыз болды. Қазір Ресейдің құрамында. Сондықтан ендігі мақсат олардың мына Гурьевтен ол кездегі Орал облысын тағы да Ресейге қосып алу екенін түсінді Қонаев. Содан кейін ол оған көнбеді. Олай да айтқан, былай да айтқан ешқайсына көнбей, сосын бұған көздер жеткесін, Қонаевтың көнбейтінін білгесін, политбюро басқаша шешім қабылдап, осы мынау алдында үлкен жиын кеңес өткізді. Оған Кремльден сол кездегі президент Соломенцев бар, кезінде Қазақстан басқарғандардың ішінде болған. Солар бір жақтан барған Қонаев пен Назарбаев. Назарбаев ол кезде қазірше премьер-министр ғой Қазақстан. Сол барған кезде бұлар Қонаевтың көнбейтінін біліп, Назарбаев айтқан. Сіз қалай қарайсыз? Мына ортақ. Сонда Назарбаев айтқан, Қонаевты қарсы екен біліп отырып. Меніңше одақтың ортақ мүддесі үшін көну керек, келісу керек деп. Міне сол кезде Қонаев түсінген Назарбаевтың кім екенін сатып отыр ғой. Сосын Қонаев ол өте парасатты адам, мәдениетті адам, еш уақытта қатты сөйлемеген, әсіресе боқтап сөйлеу деген онда болмаған. Сол кезде жаңағы Назарбаевтың мынадай мінезіне шыдамай кетіп, барлық орысша сөйлесіп отыр. Ол айтқан, бала көтімді қысып отыр деген жаңағы Назарбаев. Ол сөздің ұят жоқ, солай деп айтқан. Содан Назарбаев боп-боз болып отыра кеткен. Сол кезде Қонаев түсінген Назарбаевтың сатқын екенін. Кімді де болса, қалай да болса сатып жіберуге өзінің жеке басының қамы үшін, мүддесі үшін сондай оңбаған адам екенін түсінгесін. Содан кейін Қонаев бұрын өзінің орнына оны дайындағаны рас, ал осыдан кейін одан бас тартты. Сонда Кремль жаңағы жағдайда сұраған ғой Қонаевты. Ыңғайлы кім бар мынау Қазақстанды басқаруға деп. Сіз жасыңыз келді, анау мынау деген әңгіме айтқан ғой. Сонда ол Қонаев білген олардың Назарбаевты қойғысы келіп отырған. Сосын әдейі айтқан, жоқ, бұнда әзір ондай кадр жоқ деп. Ол есебі Қонаевтың. Егер Назарбаевты қойса белгілі, онда құрайды қой бәрі. Одан да өздері білетін біреуді қойсын, ал оның Қазақстанға өтуі қиын болады деген есеппенен. Шынында да солай болды ғой. Олар Колбинді жіберді,
Колбинді шеттен келген шүреге еретінде қабылдаған жоқ халық. Сол Қонаевтың есебі дұрыс болды. Сол кезден ақ Назарбаевтың беті ашылған болатын, оның кім екені. Міне, одан кейінгі 30 жыл көрсетті. Шынменде Назарбаевтың қашанда жаңа мен айтқанымдай халықтың елдің мүддесі емес, мемлекеттің мүддесі емес, өзінің жеке басының айналасының мүддесін ойлап, сосын шетелдегі сыбайластарының мүддесін ойлап, осындай сатқындық саясат жүргізгендігі. Бұл жөнінде мен талай өзімнің мақалаларымды жаздым, анау нелерде шықты, YouTube-та айтқандарым. Тек қана білімсіз емес, ол сонымен қатар өзінің адами тұрғыда мынандай нашарлығын көрсетті. Бұны енді халық жоңғар деп бекер айтпайды ғой. Жоңғар деп айтатын себебі, ол ең алдымен өзінің елін, халқын сататын адам, жоңғари саясат жүргізетін адам болуы. Деген тұрғыда. Түсінікті шығар. Келесі сұрақ бар. Келесі сұрақ. 86-шы жылғы қандай оқиғамен жаңа өзен оқиғасында ұқсастық бар ма? Соның дирижері кім болды? Кім және қандай пайда тапты сол қаннан? Анау демократия сөз бостандығы жариялық деп айтылады ғой. Соның арқасында мына алаңға келген жастар бір шамал уақыт тұрса Колбинді қайтадан алып кетіп мен өзім тағайындайды деген есеппенен жасаған болатын. Бірақ ол есеп болмай қалды. Кремль бұрынғы өзінің ескі әдетіменен дөкір күшке жүгініп қан төкті ғой. Жастарды әр жақтан жинаған әскердің күшімен кезіп жаншып басты. Сөйтіп, бұл 90 көтеріске айналып кетті. Бейбітшеру өздері көтеріске айналдыр жүрді. Сол сияқты мұны жаңа өзенде ұқсастық бар. Өйткені 90-ға да жаңа өзенге де ең алдымен кінәлі Назарбаев. Сол кездегі премьер-министр 90 Қонаев биліктен кеткен кезде өз мүддесін біріншіден жастардың обалына қалды, қан жүктеді мойнына. Ал сосын жаңағы болмай қалғаннан кейін Кремльдің өзінің саясатына сәйкес сол жастарды езіп жаншуға қатысты. Демек, ол өзі қылмыс жасады. Ол шын мәнінде бұл тарихтан еш уақытта өшпейтін, ешқашан кешірілмейтін үлкен қылмыс. Егер сонда алаңға шыққан адамдар, олар кімдер? Олар еңбекшілер, мұнайшылар. Олар билікті құлатамыз деген жоқ. Басқаша саяси талап қойған жаққана жалақыны көтеру, еңбек талабы болады. Ал сол кезде Назарбаев өзі жекедара Қазақстанды билеп отырған адам, жеті ай бойы жаңаөзендіктердің талабына құлақ аспай, оны керек қылмай жеті ай бойы қаңтарып қойды. Масқара ғой жеті ай деген қаншама уақыт. Ал сол уақыттың ішінде мұнайшылар еш уақытта ешқандай тәртіп бұзған жоқ. Олар заң бойынша тірлік әрекет етті. Керісінше билік оларға қатысты қылмыстар жасады. Көсемдерінің біреуін қызын өлтірді. Сосын қаншама мұнайшыларды мына органның адамдары ұстап алып кетіп, қаланың сыртына шығарып, өлімшетіп, салап, сондай масқара жағдайлар болды. Сөйтіп, қорқытып, үркітіп тоқтатамыз деген есебі бұл шықпағаннан кейін ойлап тапқандары өз адамдарының, органның адамдарының арандатулары арқылы мұнайшыларды ұйымдастырды ғой. 16-шы жыл 90 күнгі қанды қырғынды. Мұнайшылар жаңағы айналасындағы
дүкен басшыларды тонады, қиратты деп, а оны жасаған орган адамдар болатын өздері. Сосын полиция қол жұмыс жасады деген тағы басқа айыптар тағып, ақыр аяғында соған арнайы жан жақтан алып келген әскердің күшіменен, полицияның күшіменен оқ жаудырып, бейкүнә қорғансыз адамдарды адамның болғаны белгісіз. Биліктің ресми мәліметі бойынша 16 адам. Ашынменде сол мәселені зерттеген кейбір журналистердің мәліметі бойынша кем дегенде 72 адам қаза болған. Олардың барлығы жасырын қалды. Оның барлығын ұйымдастырған Назарбаевтың өзі. Егер ол бұйрық бермесе, ешқандай генерал Қасымов та басқасы қызметте жүрген адам өз бетімен ондай әрекет жасаса, олардың барлығы жазаланар еді. Ал олардың сөйтіп еркін қимылдау себебі Назарбаевтан рұқсат алды, бұйрық алды. Аямаңдар, атыңдар деп. Қапа генерал, сол кездегі біздің министріміз ішкі істер. Керек болса біз тағы менде соған байланысты нақтылайтын бір сұрақ. Жаңа өзен қанды оқиғасының сценарийі қалай болды? Сыртқы күштердің арандатылуы әсері болды ма? Сыртқы елдер әсер етті ма осындай жаңа өзен оқиғасы пайда болды? Түсінікті. Жаңа өзен оқиғасы жалпы ең алдыменен айттым ғой. Бек еруілінен. Бейбіт заң бойынша ешқандай ауытқымаған дұрыс әрекетінен басталды ғой. Мұнайшылардың талаптарын қарап, сосын дұрыс талап па, дұрыс емес талап па, сол негізде шешім қабылдау керек еді үкімет. А олар Истембай жеті ай бойы айтты ғой, ұстап отырды. Ақыр аяғында қылды. Ал енді сыртқы істердің мұнайшылардың ол әрекетіне ешқандай әсері болған жоқ. Олар өздері еңбек адамдары ретінде өз талаптарын қойып өздері шықты. Ал артынан өзіміз білеміз, мұнайшылар оның басшысы Владимир Козловты соттап жіберген жоқ. 7,5 жылға соттады. Сол ұйымдастырды деп Жаңаөзен оқиғасын. Сосын Алға партиясының экстремист ал шынменде олардың ондай әрекеті болған жоқ. Ол партия ұйымдастырған жоқ іштің енді. Тек ондағы мұнайшылардың әлгі ереуілі басталған соң олардың өкілдері келді. Мен білем Алға партиясының сол кезде жұмысына мен тікелей араласып жүрдім. Соны өз көзіммен көрдім, естідім құлағыммен. Жаңаөзеннен келген мұнайшылар Алға партиясы өте беделді болатын. Халықтың арасында жұмыс істеп жүрген партия, мықты партия болатын. Өтініш айтты, бізге мынау заңдық тұрғыда көмек берсеңдер деп. Жаңағы олардың талаптарын айтып таратуға, сосын қажет болған жағдайда өздерінің өкілдерін соттан басқадан қорғап қалу үшін оған Алға партиясы көмектесті. Сол кезде құрылған халық майданы деген болды осы Алматыда. Соның өкілдері барып жаңағы осыдан кейін, олар өздері көмек сұрағаннан кейін. Болмаса, ең басынан Жаңаөзендегі уақиғаны Алға да, Козлов та, басқалар да бұжақтан оппозиция өкілдері ұйымдастырған жоқ. Кейін сот болғанда білеміз, оның барлығын осы Алға менен оппозиция өкілдері ұйымдастырған қылып шығарды сотта. Мен Ақтауда болдым ғой, бастан аяқ сотта. Барлығы өтірік, жала жапқан жағдай. Шын мәнінде ең бірінші кінәлі ол пайдалап айтам Назарбаев және оның үкіметі. Өйткені бейбіт жолменен әлгі мәселені. Оп-оңай шешілетін мәселе. Талабы дұрыс болса, жалақыны көтеру керек болса, көтеру керек. Болмаса басқаша өзі түсіндірсін, үкімет болсын. Олар оны істеген жоқ. Олар алды да әлгіні сады. Сосын, содан кейін Назарбаев
айтқан сөзі бар ғой. Мұнайшылардың талаптары заңды екен деп шықты ғой. Оларды соттау жөнінде нұсқау берді ол. Сөйтіп сот болды, мұнайшыларды соттады ғой. Сөйтіп қаншама адамды нақақ түрмеге отырғызды. Онда мына сөзінің тиянағы жоқ Назарбаевтың. Біресе мұнайшылардың талап заңды. Міне оның бүкіл болмысы екі жүзділік. Аға, сонымен келесі сұрақ. Рашат Алиевтің өлімі, Алтынбек Сәрсенбаевтың, Заманбек Нұрқазиловтың өлімдеріне кім кінәлі, және олардың өлімі кімге пайдалы? Бірінші енді Рахат Алиев, енді ол Назарбаевтың былайша айтқанда нөмір бірінші күйеу баласы болған белгілі ғой. Рахат Алиев өзі ол дәрігер, әкесі атақты академик дәрігер Мұхтар Алиев. Егер ол сол өзінің мамандығымен жүрген болса, еш уақытта Рахат Алиев мәселесі проблемасы тумас еді. Ал неге Рахат Алиев мәселесі туды? Өйткені оны өзінің күйеу баласы ретінде Назарбаев басқа мақсаттарға пайдаланды. Оны алдыда мына күшті құрылымдардың құрамына ұқыкінің үш әріптің кіргізіп, сол өзінің жақын адамы ретінде өз мақсатына пайдалану үшін оның өзі Рахат Алиевті сондай жағдайға жеткізген. Сөйтіп бүлдірген үшін мәнінде. Рахат Алиевтің ниетін бұзған адам Назарбаев. Сөйтіп жүріп, сосын өзіміз білеміз, арасында кикілжім туды. Рахат Алиевтің мына билікке таласы бар екені байқалды. Ал Назарбаевтың ең осал жері, ол онымен біреу билікке таласатын болса, ол ең қауіпті жау ол үшін. Билік Назарбаевтың ең осы арманы мүддесі сол билік қой. Бұл кәдімгі мынау маньяк сияқты билікке әбден берілген адам. Ең құнды нәрсе билік ол үшін. Сол үшін өмір сүрді. Сол қаншан адамдар жаңағыдай мінекей Назарбаев пайдаланған органдардың қолынан қаза болды. Сол Заманбек, Алтынбектер. Заманбек қызметте болды, жоғары қызметтерде болды. Назарбаевтың қасында жүрді. Кезінде мысалға мен болған парламентті соның алдында болған Әбделгеннің парламентін таратуға мысалға Назарбаев Заманбекті пайдаланды. Заманбек сол парламент таратуға жұмыс деп, кейін артынан мойындады ғой ол сондай тірілі жасаған. Сөйтіп оларды да ол пайдаланды. Сосын Алтынбекпенен мен 18 жыл араласқан адаммын. Екеуміздің арамызда бірталай жас айырмашылығы бар, мен мүшел жас үлкен. Бірақ соған қарамастан екеуміз өте жақын араластық, сыйласатынбыз. Мен өзімнің Алтынбек қаза болғаннан кейін жазған ол жөндегі естелігімде айттым. Менің мақалам шықты, Наш Алтынбек деген подстрелянный словно птица на взлете деген. Сол мақаламда мен көп нәрсені айттым. Ал Назарбаевты қатты сыйлайтын, оған сенетін, құлай сенетін. Оның бір үлкен негізгі идеологтарының бірі болды ғой Алтынбек. Егер біріншісі демесек, сол ең мықты идеологтарының бірі болды. Оған көмекпен екеуміз сөйлесіп жүретінбіз. Мен онда оппозициядамын, парламентте жүрдім, Алтынбек министр болды, сонда екеуміз айтысатынбыз. Ол Назарбаевты қорғайтын, яғни бұтшып болып, қып-қызыл болып қорғайтын. Біз қазір қиын жағдайда өмір сүріп жатырмыз, мемлекет құру оңай шаруа емес, сондықтан сайлайын Алтынбек. Сен дұрыс әлі танып біле алмай жатсың Назарбаевты. Ол шын мәнінде мемлекет құруға, халыққа қызмет етуге жүрген адам емес.
енді қысқаша айтып тұрмын ғой мен талай ұзақ әңгімелер болды екі арада соның ақыр аяғында алтынбек шын мәнінде көзі жетті көзі жетіп өзіміз білеміз жылы 2003 жылы мына сол кездегі айтқан жас түріктер енді қазір аттары бәрі белгілі ғой ғалымжан жақиянов мұхтар әбіләзов тағы басқалары мына қдт-ны құрды ғой двк дейміз ғой енді орысша қдт-ны құрып өздерінің демократиялық қазақстанды әрі қарай алып жүру жоспарын айтып шыққан кезде назарбаев өзін көрсетті ал сол кезде мінекей жаңағы рахат әлиев сосын алтынбек мәселесінің осы жерде түйісетіні бар жаңағы орнына таласты ғой назарбаевтың содан назарбаев мына алтынбектерге ғалымжандарға мұхтарларға айтты мені құтқарыңдар мына рахаттан деп сонда көмектесті олар көмектесіп аман алып қалды шын мәнінде назарбаевты кейін назарбаев не істеген білеміз ақыр аяғы жаңа олардың сондай демократиялықтармен шыққаны үшін қазақстанның болашағын ойлағаны үшін сол бағытта жұмыс істеуге халықты назарбаев алды да ғалымжанды да мұхтарды да жалған айыптарменен соттатып түрмеге отырғызды ғой міне содан кейін жағдай ушыға түсті ол кезде егер мысалға орынды заңды талаптарға құлақ асып назарбаев егер дұрыс адам болса соған сәйкес тірі жасаса бұл болмайтын еді ешкім түрмеге де отырмайтын еді қазақстанның да жағдайы басқа болатын еді ал ол керісінше тек өзінің тағын ойлап тек қана өзінің жағдайын ойлап сондай әрекетке барды одан беріде белгілі иә айтсын Чылақтың скандалы шекара қызметкерлерінің атып өлтірілуі кімге керек және кімге пайдалы бұл мәселеге мен әрине кесіп ол осылай болды деп айта алмаймын ол өте күрделі мәселе құпиясы көп нәрсе қалай болған бірақ менің естігенім бір несі осыған байланысты мынау білетін адамдардың айтқан пікірлері ол жерде мына назарбаевтың айналасындағы дөкейлер бар ғой соның ішінде оның туған інісі болат бар тағы басқалар сондағы бір нелері жағдайлары осыған әсер еткен деген сол нелер анау шекара заставасының тарапынан ашылып қалуы мүмкін болды деген бұлардың әлгі табиғатқа байланысты аң құсқа байланысты сонда онда ана қорық болған сонда жасаған заңсыз әрекеттері ашылып қалуы мүмкін деп соның ізін жасыру үшін жасаған қылмысы деп айтқанды мен оқығанмын естігенмін мен мысалы өзім осыған сенемін өйткені бұлардан барлығы да шығады ондай өйткені пайда үшін ақша үшін билік үшін бұлар қандай да қылмысқа дайын адамдар ғой назарбаевтың өзінен бастап айналасы барлығы егер бұларда барлығы да елдің халықтың қамын ойлап мемлекеттің мүддесімен жұмыс істеген болса еш уақытта ондай астыртын криминалдық жағдайлар болмас еді қазір көріп отырмыз ғой мына айналасының барлығы оның қыздары жасар аға менде келесі сұрақтар бар сонымен сегізінші сұрақ иә аға естіліп тұр ма естіп тұр сонымен қазақстанның сыртқы елдердегі жау мемлекеттер және дос мемлекеттер кімдер елдердегі жау мемлекеттер
Қазақстан үшін, қазіргі таңдағы ешкім нөмір бірінші ол Қытай. Екінші Путиндік Ресей. Осы екеуі негізгі біздің. Ал енді дос мемлекеттер әрине ол Түркия. Сосын бүгін таңда мына біздің жағдайымызға байланысты мен ақшты айтар едім дос мемлекеттер. Өйткені ақш бұл жағынан бізге бір кепіл беріп, кепілдік беріп тұрған сияқты. Сол мысалға Қытай болсын, Ресей болсын, ақштан сескеніп көп нәрседен аяғын тартады. Ал егер ол болмаса бізге қиын болар. Қазіргі жағдайлардан көріп отырмыз. Мысалға Қытайдағы масқара, қуғын сүргін, концлагерлер, солардың барлығы ол бекер емес. Қытай жалпы қазір геноцид саясатын жүргізіп отыр ғой. Ал бұған негізгі тосқауыл болып отырған меніңше ол ақш, ақштың санкциялары және ақштың Қытайменен бәсекеге түсіп экономикалық тұрғыдан әсіресе оны ауыздықтап отырғандығы. Сосын әрине қазір көріп отырмыз мына Түркияда сол Қытайдағы жағдайға байланысты, Шыңжаңдағы жағдайға байланысты 80-ге жуық қалада толып жатқан халық көшеге шығып наразылық білдіріп отыр. Оның барлығы өзінің әсерін тигізеді. Демек, олар біздің достарымыз, біздің қамқоршыларымыз, біздің қорғаушыларымыз деп айтуға болады. Сосын әрине енді мына еуропалық еуроодақтың мемлекеттері қазіргі жағдайға байланысты мынау әсіресе тоталитарлық диктаторлық айналамыздағы мемлекеттерге өз әсерін тигізетін күш деп есептеймін. Еуропарламент болсын, жалпы алғанда еуроодақ, ол да біздің достарымыз деп есептейді. Енді басқа елдерден әрине анауды, ананы мынаны айтуға болар еді, ол енді бірақ қажет шамал деп ойлаймын. Дұрыс. Негізгі келесі сұрақ. Евразес, таможенный союз, ОДКБ, ШОС ұйымдағы біздің мүшелік қаншалықты Қазақстанға пайдалы? Және біздің ұлттық мүддеміз осы ұйымдарда сақталады ма? Бұған мен үзілді кесілді айтамын. Бізге зиян болмаса пайдасы жоқ олар. Өйткені қай-қайсы да мына еуроодақ, мысалға ШОС барлығы да тағы да сол мен айтқан Қытай мен Ресейдің басшылығы мен солардың ықпалыменен құрылып жұмыс істейтін ұйымдар ғой. Сол себептен әрине олар бұл жерде тек өздерінің мүддесін ойлайды, өздерінің мүдделерін қорғайды. Ал Қазақстанға тек қана пайданың көзі ретінде қарайды. Әлсіз мемлекет деп. Әсіресе бізді әсер етіп тұрған әрине ана Назарбаевтың билігі, Назарбаевтың режимі, сатқын режим, сатқын билік. Олар соны біліп отыр, соны пайдаланып отыр. Сол үшін мына одақтарды құрып, сол арқылы Қазақстаннан өздерінің пайдасын табу үшін жасалған ұйымдар бұл. Мен мысалға Еуропарламент пенен Еуразиялық одақ егер кейде параллель жасап атады ғой. Егер оны қатар қойып қарасам, Еуропарламент ол демократияға сүйінген, адам құқықтарына сүйінген мемлекет, ұйым. Еуразес бұл Еуразиялық одақ, бұл барлығы қазіргі империялық шовинистік Ресейдің мүддесін қорғайтын, соның пайдасы үшін құрылған ұйым. Бұл жағында ешқандай күмән жоқ. Жас аға, менде келесі сізге сұрақ. Қытайдағы заңсыз қамалған қазақ қандастарымызға кім қорған бола алады? Бұны жаңа бір сөзбен айтып та кеттім. Бұған ең алдыменен қорған болатын әрине біздің үкімет емес. Керісінше сол Қытайдағы қуғын сүргіндердің болуына себеп болып отырған біздің үкімет. Назарбаев үкімет режимі. Өйткені олар айттым ғой, елдің мүддесін емес, Қытайдың мүддесін күйттіп отыр. Мұнайымызды беріп қойды, ананды беріп қойды, мынанды беріп қойды. Соның ыңғайына жығылып сөйтіп атқан үкімет қалай қорғайды? Сондықтан бізді қорғайтын мына халықаралық ұйымдар ең алдымен. Халықаралық адам құқығын қорғау ұйымдар.
әртүрлі қазіргі белгілі сосын ақштың департаменті мемлекет департаменті жаңағы айтқан Түркия солар өздерінің осындай әлгіндей Қытайдың озбырлығына ондағы түрк мұсылман халықтарына жасап атқан қуғын сүргініне қарсы жасап атқан шаралары олар біздің пайдамызда. Олармен Қытай мәжбүр болады санасуға. Бізбен санаспаса да. Біздің Назарбаев басқарып отқан Қазақстанмен санаспайды, а олармен санасады. Сондықтан әрине Қытайдағы қазақтардың жағдайы, ұйғырлардың жағдайы, біздің бауырларымыздың барлығының жағдайы қазір тікелей осы мен айтқан беделді ірі күшті мемлекеттердің әрекетіне тікелей байланысты. Медиаға келесі сұрақ нақтылайтын осы мәселеге байланысты. Қытай қазақ шекарасын заңсыз кесіп қашып келген қандастарымызға саяси босқын мәселесін беруге кім әлдене кедергі? Өкінішке орай ең алдымен бұған кедергі тағы да біздің сол мынау сатқын билік. Өйткені олар бәрі ақымақ емес қой. Олар топас емес, олар нақұрыс емес соншалықты, ештеңен түсінбейтін, білмейтін. Олар біліп отыр, ол қайдан келсе де, Қытайдан келсін, басқа жақтан келсін, қазақ қайдан қорғанызды дейді. Тек қана Қазақстаннан. Сол үшін келді олар, Қазақстанға өзінің отанына сеніп. Осынан қорғаныш табамыз, осынан біз баспана табамыз деп. А сөйтіп келген кезде не болып жатыр? Жаңағы Қытайдан қорқатын, Қытайдың мүддесіне жұмыс істеп отырған Назарбаев билігі оларды қорғаудың орнына әртүрлі қауіп төндіріп қойды. Біз білеміз ғой қандай тартыс болған Сайрагүл келген кезде. Оған әркі сатқын адвокаттарды апар қосып қойды. Сатқын журналистерді төңірегіне келтіріп, оны тіптен Қытайға беріп жіберді. Тек үлкен қиындықтарменен Сайрагүл ақыр аяғында Құдайға шүкір шетелге кетіп, Швецияға кетіп құтылды. Мына біздің биліктен құтылды ол. Тек Қытайдан ғана емес. Одан кейін болған жағдайларда анау екі азаматымыз, одан кейін тағы да келіп жатыр. Олардың барлығы жаңағыдай үмітпен келді. Сол Қытайдың әлгі нәубетінен қалай құтыламыз деп өз отанына. А сонда бізден қорған таппай жатыр. Сондықтан ең бірінші кедергі біздің қайдан келсе де өз еліне келіп пана іздеген азаматтарға кедергі келтіріп отырған қара орда. Мен мына ақ орда дейді, ақ орданы қимаймын бұларға. Бұл қара орда. Сондықтан осы қара орданың қара саясаты, қылмысты саясаты барлығына кінәлі осы азаматтарға осында кедергі қойып отырған. Аға, менде келесі сұрақ сонымен еліміздегі Қытай экспансиясы ксенофобия ма? Яғни Қытай экспансиясы шындық па, әлде жалған ба? Одан қауіп бар ма, жоқ па? Егер қауіп болса, онда кім елімізде және не үшін соған жол беруде? Әлбетте, кейбіреулердің айтқанындай, бұл өзі ойдан шығарылған ксенофобия деп жаңағы негізі жоқ деп, бұл өтірік. Ол Қытай мүддесін ойлайтындардың айтасын. Анау дос көшім сияқты сатқын біздің өзіміздің арамызда жүрген оңбағандар бар. Солар айтады ғой, Қытайдан қауіп жоқ. Қытай еш уақытта қазақпен соғыспаған, анау мынау деп жаңағыдай. Қазір де соғыспайды деп. Ашманды соғыс жүріп жатыр. Ол міндет емес, әлгі қаруменен, зеңбіркпенен соғысу. Экономикалық, әлеуметтік соғыс жүріп жатыр. Біздің байлықтарымызға ие болып жатыр ғой. Одан кейін ол егер бәрін беріп қойса соғысып не қылады? Сөйтіп бейбіт жолменен жұмысқа экспансия жасап алып алады барлығы Қытай. Сол тұрғыдан алған кезде әрине Қытай қауіпі бар. Ол реалды нәрсе. Ол өте қауіпті бізге тікелей төніп тұрған қауіп. Егер мысалға Қытай біздің Қазақстанның ішінен мына сатқын биліктің көмегімен күш алатын болса, онда анау Қытайда қазаққа жасап жатқан бүкіл әрекеттерін бұндағы бізге де жасайды. Оған тоқтамайды ол еш уақытта да. Оның тәсілдері мол. Бұл Қытай деген өзі бұрынғы ана заманнан бері әбден осыған үйреніп алған төселген тәжірибелі империя ғой. Бөліп алды билігі саясаты осылардан шықты ғой кезінде. Сондықтан да
Қытай қауіпі өте үлкен қауіп, және бұл шын қауіп. Бұған ешқандай күмән. Аға, менде келесі сонымен сұрақ. Тоқаев реформатор ма? Елбасы ретінде қаншалықты Назарбаевтан ерекше? Араларында бақталастық бар ма? Тоқаевтан кейін кім елбасы болады? Бізде монархия болады ма? Әрине, Тоқаев ешқандай президент емес. Оны бірден айтам. Өздеріңіз білесіздер, кешегі болған өтірік сайлауды, анау өтірік қуыршақ кандидаттар қатысқан ішінде қосан деген саяси алаяқ бар. Барлығы да тек қана Назарбаевтың тізімімен сайлауға түсірілген адамдар. Ол соның ішінде Тоқаев ең бірінші. Баяғыдан бері Назарбаевтың қолбаласы бұл. Не есе соны жасайды. Ол жөнінде одан бұрын да әртүрлі жағдай байланысты мен жазғанмын, айтқанмын, Тоқаев ол Назарбаевтың айтқанынан шықпайтын қуыршақ адам деп. Сол сияқты ол жаңағыдай не айтса да көнетін адам ретінде, Назарбаевқа өте қолайлы адам ретінде президент болды. Оның ешқайда шықпайтынына, қарсы келмейтініне көз жеткендіктен, соны білгендіктен Назарбаев оны президент болды. Халық сайлаған жоқ оны. Шынменде ол Назарбаевтың тағайындалуымен президент болған адам болды. Соны қазір көрсетіп отыр. Оны кейбіреулер мақтағысы келеді. Тоқаев реформа жасап отыр, үйтіп отыр, бүйтіп отыр деп. Шынменде ешқандай да әлгінде шынменде реформа дейтіндей реформа өзгеріс жасап жатқан жоқ бұнай. Тек көзбайлаушылық жасағандай түр көрсету. Мысалға бір мысал келтірейін. Ол айтты ғой. Мына біздің естейтін мемлекет, слышащий государство дейді. Должно обеспечивать защиту народа от самодуров, чиновников. Такие нам не нужны, мы от них будем избавляться, деген сөз айтты Тоқаев. Былай қарағанда күшті сөз. Ал бірақ соны іш жүзінде ол жасап жатқан жоқ қой. Қазір озбырлықта жүріп жатқан жоқ қой. Міне осы қазіргі осы отырған өздерің сол озбырлықты көрдіңдер. Қамалдыңдар, шықтыңдар. Қазір қамалып жатыр, отырғандар бар, шыққаны бар. Қайғайшысы да зорлық зомбық көріп жатыр. Самодурство деген қазақша жүгенсіз кету деген. Чиновниктер бірген істеп жатыр, бірақ та Қонаев оларды кешіріңіз. Тоқаев оларды тоқтатып жатқан жоқ қой, көріп отырмыз. Демек, бұл да барлығы да тек популизм қарапайым. Ол және де ол бақталас емес. Назарбаевпен бақталас емес. Менде сонымен келесі сұрақ бар. Қазіргі диктаторлық жүйені ауыстыруға болады ма? Егер болса, онда қалай? Болады. Неге болмасын? Бұл дүниеде еш уақытта да ештеңе мүмкін емес деп айтуға болмайды. Және мына тығырықтан шығуға болмайды деп айтуға болмайды. Әр кезде де оның жолы болады. Бар, тек соны дұрыс таба білу керек. Сол тұрғыда әрине бұл диктаторлық әбден іріп шіріген озбыр жүйеден құтылудың жолдары бар екенін біз басқалардың үлгісінен көріп отырмыз. Біз енді бұл әлемде жалғыз тұрып жатқан жоқпыз ғой. Айналамызда қаншама мемлекеттер, оның ішінде кешегі КСРО-ның құрамынан бірге шыққан мемлекеттер, солар бастап көрсеткен жоқ па? Грузия бар, Украина бар, Молдова, Армения, мына көрші Қырғызстан, солардың барлығы қалай өздерінің әлгіндей бізге ұқсас басшыларының билік жүйесінен құтылды. Құтылып жатыр. Көшеге шығып, қолдарына қару алып соғыс ашқан жоқ ешқайсысы. Барлығы да баяғы өздерім жақсы білетін Махатма Ганди, әйтпесе Нельсон Мандела солардың үлгілері бар емес па? Күш көрсетпей қарсылыққа шығу. Соны пайдаланып, мақсаттарына жетіп жатыр. Ол үшін тек қана керегі халықтың осы мәселеге жұмылып, бір адамдай болып шыққаны көшеге. Нөпір болып шыққаны керек бізге, көп болып шыққаны керек. Сонда оған ешкім қарсы тұра алмайды. Оны тәжірибе көрсетті жаңа мен айтқан мемлекеттердің. Сол себептен біздің де осы жолымыз алдымызда жатыр. Бұл нағыз оңтайлы пайдалы жол. Мына соны біз де пайдалануымыз керек. Ол үшін қазіргі мына билік экстремистік ұйым деп нақақ сот шешімін қабылдап заңсыз қылып қойған, былайша айтқанда тырнақшада ХДТ ұйымы, оны басқарып отқан Мұхтар Әбіләзов, солардың жолы ең дұрыс жол.
олар еш уақыт айтқан жоқ, қару алып қарсы шығу керек деп. Бейбіт жолменен біз осы мақсатқа жетеміз деп отыр. Сондықтан оларды қолдау біздің міндетіміз, парызымыз. Сосын енді осы жерде мен бір ойыма келіп отыр, айта кетейін. Мұхтар Әбілесов дегеннен кейін айтып отырмын. Мұхтар ілімнің әкесі, өзіміз сөйлейтін үлкен ақсақалымыз, Қадыр ақсақал, Қадыр ағамыз туған күн екен бүгін. Сонда мен шын жүрегімнен ол кісіні құттықтап қойғым келеді. Мықты денсаулық тілеймін. Алла тағала жар болсын. Мына өзі де айналасы да аман болсын. Сол Мұхтар баласының, басқа да өзінің айналасындағылардың барлығының рахатын көрсін, жақсылығын көрсін. Әр уақытта тек аманшылық болсын. Мен осын тілеп қойғым келеді. Өте жақсы рахмет. Сонымен аға, менде аудиториядан сұрақтар келді. Жалған оппозиция және шынайы оппозицияның айырмашылығы неде? Жалған оппозиция менен шынайы оппозицияның айырмашылығы іс-әрекетінде. Жалпы, мына жалған оппозиция әркезде олардың ең негізгі қаруы мына халықты алдап, миын аштып, басын айналдырып, өзіне сендіру үшін қолданатын қаруы әдем сөйлейді. Әдем сөйлейді. Үйреніп алған, машықтанып алған. Мына қараңыз. Қосланыптарыңыз кезінде осы балынтамызды сөйлеп, әсіресе мына халықтың оған сенген сөйлеп, ол қазақша сөйлейді. Ол бұл деген қазақы болады. Ал соны пайдаланған қосанып, ақыр аяғында не істеді? Біз қанша айтып, ескертіп оның алаяқ екенін, ол халықты алдайтын ақыры лақтырып кететінін айтқанда, көнбей соңынан тобырлап еріп кеткендер ақыры кімнің қосанның тарапынан сатқындық туырды ғой. Таптаза сатқындық. Маңдайын ұрып кеткендей болды барлығы. Қазір де мына сондай жағдайлар болып жатыр. Мына Мамай шығып жатыр. Керемет партия құрамында сосын сол партияның көмегімен Нұр Отанды бір шыт қылам, басталған қылам, мына билікті құлатам деп шығып жатыр. Ондай сөзді жаңа айттым ғой, Әбілезі үш жақта айтқан жоқ. Тасталған қылам, құлатам деген жаңағыдай. Әңгіме жоқ, абыл айтып жатыр. Бірақ сонда да, мінекей, көрдіңіз ба? Емін еркін бүкіл Қазақстанды шарлап жүріп, әлгі партиясын құрып жатыр. Әр қабыл сайын. Ал оның бер жағында мына билік, мына зорлықшыл билік. Керек десе тіптен тек анау қадетінің әртүрлі материалдарына лайк соққан үшін көп балалы аналарды соттаған жоқ па? Сөйтіп отырып, бұларға әлгінде жол ашып қойды. Мына беріпті құлатам, тасталған қылам деп отырған адамдарға. Бұған кім сенеді? Міне, осының өзінен көруге болады. Әдем сөздердің ар жағында үлкен өтірік жатыр бұлар. Бұлар ойын ойнап жүр. Қазақта сөз бар. Ойының осылсын деген. Түбінде бәрі бұлардың ойыны осылады. Өйткені бүйтіп арамдықпенен халықты алдап, ондай тірлік жасап, ол мақсатына ұмтылуға болмайды. Бұл өте қиын нәрсе, халықты алдау деген. Халық ол Құдайдың екінші аты. Сол себептен де халық ол қасиетті ұғым. Халықпен ойнауға болмайды, халықты алдауға болмайды. А бұлар ойнап жүр, алдап жүр. Мына жалған оппозицияның белгілері осыдан көрінеді. Әйтпесе анау сол Мамайдың қасында жүрген өкінішке орай бұрын тым жақсы адамдар сияқты көрінетін Инга Иманбай, әйтпесе жаңағы Төлеген Жүкеев, Дубановтар, олар да осы сорттағы адамдар барлығы да. 200-ді алаяқтар. Сосын жаңағы Тұрғынбаев шығып жатыр қазір. Мұқтай деген ақынсымақ бейшарамен бірге. Саяси надан топас ол анау Мұқтай деген бәлекет. Өзі бұрын милиция болған, өзі айтады ғой, бұрынғы милиция болмайды, ол милиция болып қалады өмір бойы. Сол Қуаныш Мұқтай менен Тұрғынбай екеуі жұптасып алып, халықты оларды алдап жүр. Біз партия құрамыз, сосын барлық жағдайды шешіп береміз халыққа деп. Тұрғынбайды айтқан сөзі бар, біз парламентке кіреміз де, Назарбаевты қуамыз дейді. Сосын ма Тоқаевты конституциямен кетіреміз деген сондай әңгімелерін айтып жүр. Бұның барлығы алдау, олардың барлығы да тек сондай сөзіменен мына саяси сауаты төмен халықты алдап, өздерінің мақсатына жеткісі келеді. Міне, жалған оппозицияның негізгі белгілері осылар, олардың әдем сөйлеп өтірік айтатындығы.
Ал шынап позиция, еш уақытта ондайды айтпайды. Шынап позицияның үлгісі, жаңа мен айтқан қадыты Әбіләзов, соларға қараңызда шынап позиция қандай болатын біліңіздер. Түсінікті аға, сонымен менде қаз эфирден 6 сұрақ бар, бірақ ол сұрақтарға тек я немесе жоқ ретінде жауап беріңіз, жақсы ма? Сонымен бірінші сұрақ, Жанна Ботаны Украина Қазақстанға жібереді ме? Сіздің пікіріңізше, я жоқ. Мен ойлаймын, мына Зеленский жағдайында оны жібере қоймас деп ойлаймын. Сонымен жоқ. Келесі сұрақ аудиториядан. Мен үшінші жібермейді. Ризбек Сарсембаев, нағыз оппозиционер ма? Я немесе жоқ. Мен ойлаймын, мына Зеленский жағдайында оны жібере қоймас деп ойлаймын. Мен үшінші жібермейді. Ризбек Сарсембаев, нағыз оппозиционер ма? Я не мисс жок. Жок. Жақсы, келесі сұрақ. 86-шы жылғы жастарға Назарбаев арақ берді ма? Я жок. Жақсы, келесі сұрақ. 86-шы жылғы жастарға Назарбаев арақ берді ма? Я жок. Жоқ. Арақ болған жоқ оларда. Келесі сұрақ, төртінші, осы сұрақтардың барлығы да аудиториядан. Алиевтің Крестный крест кітабы шынайы кітап па, әлде жалған кітап па? Мен ол кітапты түгелі оқып шықтым, өзім сараптап, өте мұқият оқыдым, болшын кітап. Жасы, келесі сұрақ, Мамайға сенуге болады ма? Я жоқ. Жоқ. Келесі сұрақ, соңғы аудиториядан Айман Умарова үкіметтің адамы ма, әлде жоқ па? Жоқ. Түсінікті. Сонымен ағас, менде соңғы екі сұрақ қана қалды. Бірінші сұрақ, сіз қазір естуімше, білуімше кітап жазып жатырсыз. Осы кітап не жайлы және қашан шығады? Иә, бұл кітап менің баспаханадан шығуға тиіс болған тұңғыш кітап. 70-ке келіп, өзімнің 70 жылды жасыма, соны өзіме сыйлық жасайын деп дайындағанмын. Баспаханаға бергенмін. Соны мына үш әріп келді де, баспаханадан тәркілеп алып кетті, шығартқызбай. Сосын мен мына қасымыздағы Бішкекке шығартқым келіп, сонда бір баспахана тауып бергенмін келісіп. Бірақ өкінші көрі екі арада шекара бар, соны пайдаланған мына үш әріп тағы да тосқауыл қойып қойды. Қазір мүмкіндік болмай қалды ол кітапты алып келу. Ал енді ол кітаптың мазмұны мен өзім жоспарлаған. Анау бұрыннан менің сонау 80 жылдардан бері жарық көрген дүниелерім далада қалмау үшін соларды кітап қылып шығару мақсатын қойдым. Сөйттім де осы бірінші кітабыма 80 жылдардың аяғымен 91 жылға дейінгі материалдар кірді. Демек осыдан 30 жыл бұрынғы материалдар. Соның өзін шығартқызбай отыр ғой енді. Ал менің мақсатым, жоспарым, құдай қаласа сол бірінші кітапты шығарсам, соның ішінде көптеген тарихи жағдайларды табуға болады мына жұртшылық. Көп адамдар білмейтін материалдар бар оның ішінде. Оны қазір сараптап бәрін айта берсе, ол жаңа ме? Егер ол кітап шықса, сосын құдай қаласа, мен әрі қарай одан бергі 28 жылдың материалдарымды да топ-топ қылып, жинап, кітап қылып шығара беремін. Соны халыққа жеткізсем деген менің арманым бар. Қазір енді мен жасым келіп қалды, құдай маған қанша өмір берді, оны мен білмеймін ғой. Сондықтан қолдан келгенше осы кітаптарды бір шығарып кетсем, ол менің артымда қалған бір мұра болар еді деп есептеймін өзім. Жақсы. Аға, менде сонымен соңғы сұрақтардың бірі, Шыңғыс хан қазақ па? Шыңғыс хан қазақ, оған ешқандай күмән жоқ. Шыңғыс ханның қазақ екендігі қазір 200% дәлелденді. Оны мынау жаңағы Тұрғынбаев сияқты, тағы басқа мынау басқа да мейленіп қалған тарихи надан бейшаралар ғана айтады, олай емес. Ол дәлелденді. Мен де өзім талай рет жаздым.
біздің бүкіл хандарымыз барлығы да Шыңғыс хан ұрпақтары. Оларды жоққа шығару, ол қазақты жоққа шығару. Ол қазақ сонау көне заманнан бері іргелі халық бұл. Біздің құрамымызға кірген ру тайпалар кезінде Шыңғыс ханды ақ кезге отырғызып хан көтерген тайпалар олар. Кейін біздің ұлтымызды құрады. Сол тұрғыда ол өзі жалпы Шыңғыс хан қияттан шыққан. Ал қият ол біздің құрамымыздағы ру ғой. Сосын оның жұбайы бөрте анамыз, ол қоңырат өзі. Ол да біздің құрамымызда. Сосын енді балалары да соған сәйкес біздің өзіміздің туған бабаларымыз. Кешегі заманнан бері бүгінге дейін жалғасып келген төрелер тұқымы сол Шыңғыс ханның ұрпақтары ғой. Ең соңғы мына Қазақстан үшін шайқасып, соғыс ашып, өз басын берген Кенесары соңғы ханымыз, ол да Шыңғыс ханның ұрпағы, одан бергі алаш үкіметін құрған алаш орда қозғалысын басқарған Әлихан Бөкейханов, ол да Шыңғыс ханның ұрпағы. Сондықтан оларды жоққа шығару, олардан бас тарту, мына біздің өзімізден бас тарту деген сөз. Қазақта сөз бар, қағынан жарылған құлан дейді. Демек өзінен жерген, қағынан жерген құлан деп айтады. Өзінен өзі жерген болмайды. Сол себептен мына нелерден сауатсыз, надан, тарихшысымақ, саясатшымақтардан біз арылуымыз керек. Қазақ өзінің шын тарихын өзі жазып, өзі дәлелдеп, өз пайдалану керек. Түсінті. Сонымен аға, менде тек қана соңғы сұрақ сізге бар. Назарбаев қазақ тарихында қандай атпен қалады? Үш сөзбен айтсаңыз, тек қана үш сөзбен сүретсеңіз, қандай атпен тарихта қалады? Бұл Назарбаев ешқандай күмән жоқ. Біріншіден билікті заңсыз басып алған адам, екіншіден диктатор, үшіншіден сатқын ретінде қалады тарихта. Болды, рахмет сізге. Сонымен Жасар ағаға сізге үлкен рахмет. Жалпы барлық аудиторияда маған комментарий келіп жатыр. Жасар ағаға сіз қазақ еліне керексіз, өте пайдалы адамсыз, денсаулығыңыз зор болсын. Кітабыңыз шыққан кезге олар барлығы да соны алып, тамашалап оқитын болады. Сонымен Жасар ағаға сізге үлкен рахмет. Осы 2 сағаттай уақыт бөлдіңіз. Денсаулығыңыз зор болсын және елімізге әлі де пайда әкелетініңізге біз бәріміз де сенеміз және артыңыздан біз де еретін боламыз. Рахмет сізге. Ғани, сенің өзіңе де үлкен рахмет. Мынандай әңгіме өткізіп, мынау халыққа жеткізіп атқаның үшін, сондай мүмкіндік бергендерің үшін, мынау отырған азаматтардың бәріне рахмет. Өйткені, мен я болмаса басқа біреу, біз өзіміз тек қана іштеңеге жете алмаймыз, тек қана осындай азаматтардың көмегімен біз бір ұшпаққа шығамыз. Сондықтан Алла тағала жар болсын, барлығыңызға амандық тілеймін, ең алдыменен біздің халқымызға амандық тілеймін. Бәрімізде арманымызға жетіп, ертең Назарбаевтан құтылған, оның режимінен құтылған еркін Қазақстанда өмір сүрейік. Менің тілегім сол. Көше партиясы жасасын. Көше партиясы жасасын деп айтып отырмын. Көше партиясы. Келісім. Иә. Үлкен рахмет. Сол. Алла жар болсын. Сіз өзің де сау бол. Жақсы, рахмет. Ай, рахмет. Сонымен құрметті достар, сұрақтар қалай сізге? Ұнады ма, ұнамады ма? Жауаптар. Мен жағынан мүмкін бір қателіктер болды ма? Сол жағынан бәрін жазсаңыз, мен комментарийді оқуға дайынмын. Қай жерлер ұнады, ұнамады? Сұрақтар. Күшті өтті дейді біреу, ұнады. Эфир сақтала ма? Эфир сақталады деп ойлаймын. Менің телефонымда бірақ сақталмады, өкінішке орай. Көреміз енді, мүмкін басқа бір Алматыда эфир сақталған деп ойлаймын. Ал енді өзіміз боп шай ішейік. Yeah, дұрыс шай ішейік.
Енді шай жоқ, бірақ су бар. Сонда кешім сұрайым, суды ішіп алайын. Келесі де Құдай қаласа, бізде Людмила Козловская болу керек. Құқық қорғаушы адам, сонымен тікелей эфирде өтеді орыс тілінде. Кейін Құдай қаласа, бізде тағы да Жанболат Мамай болады деп ойлаймын, негізіне ол кісімен келістік. Әйелімен қай уақыт әлі белгілемедік, бірақ ол кісімен өте қызықты эфир болады деп ойлаймын. Сонымен негізіне біз тырысып көреміз, біздің ұйым Еркін Қазақтар, Free Kazakh, Қазақстандағы барлық танымал саясаткер немесе блогерлермен тікелей эфирде сұхбат өткізуге, немесе дебат. Міне, енді көреміз, Құдай қалса жаңа жылда бізге одан да басқа әртүрлі адамдар, әртүрлі салада адамдар сұхбатқа келіп, солармен бірге тікелей эфир өткіземіз. Аблязов туралы сұрақ қойдыңыз, я? Гүлжан Ахметова 26-тас осындай бір сұрақ қойды. Егер Аблязов президент болса, сен, яғни мен ғани, премьер-министр болам ба ол кісінің? Мен енді нақты айталмайым болшақ қандай болатына. Бізде енді білімше, біздің үйіміздің, ол үйімінің бағдарламалары әртүрлі. Сондықтан енді білмеймін, қандай коалиция бола ма, болмай ма, ол жағын айталмайым. Енді Құдай қалса уақыт көрсет, ең басы қазір ол жүйені ауыстыру, ең басы сол бізді мазалау керек, ал болашақ көрсетеді Құдай қалса. Сонымен мұнда бас админ айтты, эфирді тоқтату керекпін деп. Сондықтан, құрметті достар, баршаңызға рахмет, эфирді тоқтатуға тоқтату керекпін. Сонымен рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Мен қазір басқа бір видеолар жазатын сияқтымын. Рахмет сіздерге. Сау болыңыз.